Солтүстік Қазақстан облысында өткен тәулікте 41 адам коронавирус жұқтырды. Оның 23-нің бойынан ауру белгілері анық байқалады. Науқастардың саны бойынша Петропавл қаласы көш басында тұр. Облыс орталығында 9 адам сырқаттанып қалған. Соңғы 7 күннің ішінде өңірде коронавирусты жұқтыру жайттары 4%-ға төмендеген екен. Қазір жасыл аймақтамыз. Осыған байланысты облыстың бас санитарлық дәрігерінің жаңа қаулысы жарияланды. Жаңа қаулыға сәйкес діни нысандарға 30% толымдылықпен жұмыс істеуге рұқсат берілді. Мектепке дейінгі білім беретін ұйымдардың да есігі ашық, бірақ түрлі іс-шаралар өткізбеулері қажет. Сондай-ақ, жексенбі күні қоғамдық моншалардың да қызметіне рұқсат етіледі. Жаңа қаулы сәуірдің 25-нен күшіне енеді.